Кыстай катып жаткан калыңгар көктем келиш менен өзен жылгаларын сууга толтурду. Кала тазалыгын колго алган мекеме менен куткаруу кызметинен тыныш кетти. Өзен менен арык арналарын тазалап, тургундарды эсимиз кабарлама жиберип, абай болго эскертүүдө. Селдин алдын алуу жумуштары барлык аудандарда колго алынган. Ар ауданда көшөнүн тазалыгы менен ерген суудун арнасынан асып кетпөөн камтамасыз ететин 80ден астам жумушчу бар. Ал Жетисуу ауданы каланын этегинде орналаскандыктан көңүлдүн көбү осы аумакка ооп отур. Осы күнге дейін ауданда 4 рет ауланы су басу жағдайы орын алыпты. Зардап шеккен ешкім жоқ. Биылғы әкімнің тапсырмасын орындау мақсатында қала әкімнің қала бойынша, біздің аудан бойынша 221 миллион теңге көлеміне қаражатына мүмкін болашақта мүмкін су көтерілу деңгейі көтерілу мүмкін деген адрестер жасалды. Мекенжайлар, бұл мекенжайлар бойынша биыл жөндеу жұмыстары жүргізіледі деп ойлаймыз. Қалалық құтқару қызметінің мамандары болса, шаһар бойынша күнделікті тексеру және алдын алу шараларын жүргізіп отыр. Бүгінге дейін адам апатына апарған су басу фактісі орын алмапты. Дегенмен қауіп әлі де алда дейді құтқарушы мамандар. Сонымен қатар тұрғындарға абай болуды ескертеді. Службы спасения города Алматы. Алматы қалалық құтқару қызметі үнемі тексеру және алдын алу жұмыстары жүргізіп отырады. Соның арқасында қауіпті деген аймақтардың өзен арналары тазаланып, жылғалары бекемделеді. Тұрғындарға айтарымыз, таулы аймақтарға жол тартпауға және қауіпті аймақтардан абай болуға шақырамыз. Ал өзеннің мұздан арылуына төтенше жағдайлар департаменті мен Алматы тазалық мекемесі жауапты. Бүгінге дейін қала арқылы өтіп жатқан өзеннің 40 шақырымы мұздан тазартылды. Аршын Кемелжан, Нұрлан Қуанышев, Алматы телеарнасы.